сен мені өмірде көрген кезде бірден өзгеріп кетесің деді ғой. Әрең дегенде барды бір кезде, сол кезде мені байқады. Жарты сағаттай күткенім есімде. Тәсілім болатын, бірақ ол тәсілім өтпей қалды. Жолдың бойында кетіп барамыз. Кетіп бара жатқан жолымызда тіпті андай кейбір жерлерде адам жүретін жүреміз, машина жүретін жол, соның шетінде ғой. Неге сен сол кезде просто паркке барайық деп айтпадың? Онсыз да қобалжып жынды болып тұрған кезде қайдан? Маған кейін өміріме сен мүлде басқа демекенсіз ғой деп айтуыңда бек мүмкін еді. Құрметті оқырман, әне-міне деп екінші подкасттың шығарылымына келдік. Сенімен деп аталатын бұл подкастта бүгін біз қалай таныстық, мен кіммін, келіншегім кім деген сұрақтарға жауап бергіміз келеді. Бастаймыз ба? Иә, бастайық. Бүгін жүргізуші жоқ. Бүгінгі подкасттың, сенімен подкастының қонағы келіншегім Ағдидар. Және жолдасым Марғұлан. Кеттік. Бүгінгі подкаст өте қызық болады, өйткені біз қалай таныстық, бір-бірімізді қалай таптық, сол туралы болмақ. Иә, бәлкім ол ешкімге қызық емес деп болуы мүмкін. Бірақ айтқымыз келеді, бәлкім ертең басқаларға естелік болып, басқалар өзінің қалай танысқандарын қайдан бір көз алдынан ностальгияға өткізетін шығар. Жалпы мен келіншегімді 2017 жылдың күзінде, күздің басқа уақытында, ол кезде мен магистратурада оқимын. Әл-Фарабида Қазақ ұлттық университетінде тәрбие департаменті жұмыс істеп жүрген кезім. Өзімнің факультетімді өзім жаңағы бақылау дейді ғой, сондай бір статус болатын, соған алғам. Сөйтіп жүрген кезде Инстаграмда отырасың, әртүрлі нәрсе қарайсың. Ол кезде ВКонтакте бар деген секілді. Инстаграмда менің алдымнан бірнеше қыздың бір тамақтанатын жерден түскен, бір мейрамхана болу керек, түскен суреті шықты. Көп тұрған қыздың ішінен бір қызға көзім түсті, бойы аласылау келген басқаларына қарағанда. Және күлкісі енді айта алмаймын, бір ерекше болды. Оның үстін басып, терейін десем, жаңағы табылды, Ағдидар деп тұрды. Басып кірдім, бірақ парақшасы жабық болды. Сосын не істейсің, бізде ол кезде андай еді ғой, бір парақшаң жауап болса, бір парақшаң ашық деген секілді, ВКонтактеге бардым. Сөйтіп Ағдидар деп іздедім. Алдымнан шыға келді. Басты абасындағы тұрған суретте енді айта алмаймын, андай бір жылы, шынайы, әдемі сондай бір күлкі болды. Осы күнге дейін айтам, бұрында айтатынмын, әлі күнге дейін айтып келем. Мені келіншегім түр, бір мінез, қызғылығымен қылықты, мынандай дейтін секілді нәрсе емес. Кәдімгі күлкісімен ғашық қылған. Мен келіншегім күлкісіне ғашық болғам. Сөйтіп, ол кезде сері болып жүрген кезіміз. Бірден жаздым. Бірден сөйлесіп кеткен жоқпыз. Сәлем, сол баяғы, сол кездегі өз жасымыздағыдай әлеуметтік желіде қалай сөйлесеміз, солай сөйлестік. Әлі есімде сол бір 3 күннен кейін ба, 4 күндегі бір жазып жүрдім, бірден кездесейік, андай бір шай ішейік па? Біз біраз уақыт неден сөйлесіп жүрдік. Просто ВКонтактеде сәлем, қалайсың деп біраз уақыт сөйлесіп жүрдік. Біраз уақыт просто жай диалог қылып жүрдің. Қайда оқисың, кәдімгі қарапайым сұрақтар. Содан кейін шақырдың, мені кездесуге? Мен кездесуге шақырдым. Кездесуге шақырғанда да шай ішіп қайтайық дедім ба, сондай айтқаным әлі есімде. Өйткені, мен саған бүйтіп жаздым. Маған әлеуметтік желіде сөйлесіп, онлайн сөйлесіп жүрген ұнамайды. Кездесейік дедім мен. Әлі есімде, сол кезде бұның айтқаны. Кездесуге қарсы болған жоқ, бірақ бүйтіп айтқаның есімде. Сен мені өмірде көрген кезде бірден өзгеріп кетесің деді ғой. Яғни мен сен ойлаған адам емес, мен өмірде басқамын деген секілді. Есіңде ма? Мүмкін, мені қазір кейде сол кездегі айтқан сөздерім үшін шынымен де қазір ұяламын. сөйтіп
кездестік, иә. Мен Кездесуге шақырдың. Одан кейін бір түнде ма? Кешкісін кездестік, иә. Мен әлі есімде қара кешкісін Полат Алиндардың пальтосы секілді пальтом болды. Аяғым мынандай болсын. Былай болды. Кәдімгі мен бір аялдамада кездесеміз дедік. Аялдамада мені күтіп тұрды. Жандосы Розыбакиев жақта Алматыда. Иә, сол жерде мені күтіп тұрды. Мен жай ғана кардиган киіп алған болатынмын. Ал бұл кісі пальто и классикалық киім киіп алған, кәдімгі рубашка, шалбар, иә? Жоқ, андай жері биік не болды менікі? Жауап тұратын андай. Жейде секілді сондай болды да. Иә, шарфым болды. Сол кезде мен сыртынан көрдім бірінші. Мен бірінші оны көрдім да, сыртынан көрдім да. Сосын дайындалып келіпті ғой деген сияқты ой болды. Сосын қасына баруға ұялып тұрмын ғой. Мен енді бірінші мен көрдім, одан кейін қасына баруға мен ұялып тұрмын. Кәдімгідей барсам ба екен, бармасам ба екен деп аяғым әрең дегенде барды бір кезде, сол кезде мені байқады. Сосын бірден танығасың ғой. Күліп келе жатыр ғой. Иә, сосын амандастық, иә. Иә, амандастық. Ресми кәдімгідей бүйтіп амандастық. Сол кезде мен не нәрсеге мән бердім. Қатты андай қобалжып тұрған сияқты болды. Маған солай көрінді. Қобалжып, не айтарыңды білмей, сондай андай әртүрлі нәрселерді айтып, солай мен просто күліп тұрдым да, жаңағы қарап. Менің жалпы сондай тактикам болатын. Қандай жігіт екен деген сияқты қарап сөйтіп тұрдым да. Жаңа киінгеннен, қобалжығаннан, кәдімгідей кездесуге дайындалып келгеннен мен ойладым, не деп, кәдімгі маңызды кездесуге келіп тұр. Значит, бір жаңағыдай күнделікті кездесіп жүрген жоқ. Мысалы, күнделікті бір қызбен кездесіп, солай кездесуге шақырып жүрген адамға ұқсамады маған. Кәдімгі дайындалып келген, сондай қобалжығаннан уже білдім да, мен кішкене болсын андай салмақтылық бар екенін түсіндім сол кезде. Иә, мен кездесуге келдім. Шыны керек кәдімгі күттім. Жарты сағаттай күткенім есімде. Ол аялдама менің есімнен кетпейді. Аялдамада кездестік. Есі дұрыс адам аялдамада кездеспейді. Бірақ біз солай кездестік. Сосын мен бірден андай джентльмендік бірдеңке жасағым келіп, андай мейрамханаға барайық. Өз бұрыннан сондай тактикам болатын. Тәсілім. Тактика дейсің? Тәсілім болатын, бірақ ол тәсілім өтпей қалды. Бұл кісі тұрады да, жоқ, мейрамханаға бармай қояйық, жүріп қайтайық деді. Мен солай айттым, иә? Жүріп қайтайық деді. Сосын екеуміз адамдар паркке барады, жаңағы нелерге, бақшаларға барады, немесе бір керемет жерлерге барады ғой, енді бір жарық жерлерге. Жоқ, біз жолдың бойында. Иә, жолдың бойында жүрдік. Жолдың бойында кетіп барамыз. Кетіп бара жатқан жолымызда тіпті андай кейбір жерлерде адам жүретін жүреміз, кәдімгі машина жүретін жол, соның шетінде ғой. Неге сен сол кезде просто паркке барайық деп айтпадың? Онсыз да қобалжып жынды болып тұрған кезде қайда? Жоқ, сол кезде былай болды. Біз кәдімгідей просто сол қандай Розыбакиев қой. Иә, сол көшенің айналасында жай ғана жүрдік. Анау мешіт жақ еді, сол кезде мешіт бар еді. Розыбакиев Жандосов жақтағы мешітте. Иә, сол жақта. Байкен мешіті. Иә, сол жақта сөйлесіп, иә, қандай қарапайым бір-бірімізбен таныстық, қай жақтыкісің, иә, кімсің, қайда оқисың, сондай маңызды. Негізі мен Айдар туралы көп ақпарат жинап алғам. Айдарды менің досым танитын болып шықты. Ол сөйлескісі келген, сондай бір әрекеттерге тырысқан, бірақ қолынан келмеген дегенде ғой. Сонымен сөйлесіп, бұл туралы ақпарат біліп алдым, бірақ кездесуде андай болады ғой бір. Сен бізде оқисың ба? Саған бізде бірінші, екінші курссың ба деген секілді андай сұрақтар қоясың, бірақ біліп тұрсың қайда оқитын, кім екенін. Сөйтіп сөйлесіп бастадық, сөйлестік, одан кейін кездесу жиілей бастады. Бұл кісінің үйі аялдаманың қасында емес, аялдамадан төмен түсе берген кезде бір қуыста үйлерде екенін білдік. Ол кезде мен құрбымның тәтесімен бірге тұратынмын. Сол кезде бірінші кездесуде есте қалғаны, сен әртүрлі қалжыңдар айтып мен күлдірттің ғой деймін. Мен күле берем, бұл қалжың айта берем. Күлкісі керек болып тұрды, өз емес, күлкісі керек болып тұрды. Сол екеуміз солай күшті кездесу болды.
Сен ана нәрсесінде ма бір апта ма 2 апта ма кездесіп жүрдік қой. Бірінші кездесуден бастап солай болды. Кездесуден қайтқан сайын мен енді сері болығыңды көрсеткенге бір қолыңнан бірден келетіндей, енді көлігің жоқ, үйің жоқ, ештеңең жоқ, бірақ бірдеңені көрсетіп қалу керек болды. Магазинге кіретімізде мен толтырып рахат шоколадтарын, сондай тәттілер алып, ылғи сондайлар беретін. Бір аптадай сүйіп жүрген кезде бір күні, білесіңде ма, шыққан кезде айтқаның, Айдардың тәтесім айтқан ғой, үйінде тұратын. Немене бәле, жігітің рахат заводын істей ма деп. Сол кезде жаңа күнде әртүрлі, біз бір шоколад қана алып бармайтынмын ғой үйге. Әртүрлі шоколадтан 4-5 жаңа штуктан кәдімгідей үлкен қылып салып жіберетін үйге. Мен құр қайтпайтынмын кездесуде. Сол кезде үйге келгенде, әкеп бергенде, уже 4-ші рет әкелген кезде жаңа тәтем айтады да, күйеу бала жаңа Рахатский заводта Рахатский заводта жұмыс істейді ма деп сөйтіп айтқан болатын. Сол кезде қатты күліп, и және мен бір нәрсе есіме түсіп кетті да. Сен бірінші кездесуде маған андай өте мақтаншақ жігіт сияқты болып көріндің. Негізі мақтаншақ. Мақтаншақ жігіт сияқты болып көріндің. Бірақ әрекетке келген кезде бос әшейін мақтанып жатыр деген сияқты ойда болдым да басында. Өйткені мақтаншақтық мен үшін андай өзіңді мынаны жасаймын, мен былай жасаймын, мен былай жасап жатырмын деген нәрсе мен үшін жай ғана солай айтудың өзі маған мақтаншақтық сияқты болып көрінетін да. Өйткені маған мүлде айтпау керек сияқты болып көрінетін сол кезде маған. Бірақ негізінде ол нәрсе өте күшті нәрсе. Сен өзіңді жақсы нәрселеріңді айтып, жақсы жағыңнан көрсету, ол негізі өте жақсы қабілет деп ойлаймын. Қазір, бірақ сол кезде мен ойланып қалған болатын да, мынау мақтаншақ жігіт сияқты деген сияқты. Бірақ сосын біраз уақыт сөйлескеннен кейін, кәдімгі танып білгеннен кейін бос сөз емес екенін түсіндім. Кәдімгідей сенім орнай бастады да арадан. Және де мен саған айтқан едім ғой, бірінші кездесуде, екінші ма, үшінші ма кездесуде айтқан бұлай. Мен ешқашан жаңа оқу бітірмей тұрмысқа шықпаймын. Мені күтесің. Мені күтесің деп айттым. Өйткені ол кезде жалпы біздің арамыз 5 жас болатын, 5 жас. 5 жас дегенде. Мен жасым биыл 32-ге келеді, бұл кісі 27-ге келеді, 37-ге келеді тұрмын. Сол 5 жас болғандықтан мені асықтырып жүрмесін. Ертең мен жаңа бакалаврды бітірмей жатып тұрмысқа шығып қалмайын. Өйткені ол кезде менің сабағым 2-ші орынға түседі. Уже ол кезде білдім мен жағдайым қалай болатынын. Сол кезде мен айттым, жоқ, мен бірден айттым. Біз 2-ші кездесу ма, сол кезде уже айттым. Одан кейін мен саған айттым былай. Мен бірден қыз бен жігіт болып сөйлеспеймін. Тек біз дос болып сөйлесейік. Бір нәрсе осы жерде айтайын, сөзің аузында. Сері болып өмір сүрген тарихымда Айдар бірінші қыз болатын. Кәдімгі мені артынан 3 ай бойы жүгірткен. Кәдімгідей, ойбой, кәдімгі қателесіп кетпейік, аяғымыз тайып кетпесін, бірандай жіберіп алмайық деген секілді бір сезімдер болатын. Сол үшін барынша жақсы адам болуға, жақсы көрінуге тырысатынмын. Оны мен бірге пәтерде жалдап тұрған інілерім, ағаларым бар. Бірге тұрдық. Енді аға дегенде сол университеттен бірге өскен. Солардан қарызға ақша алып болсын әйтеуір кездесуге шыққан кезде солай дайындалып шығатынмын. Білмеймін не екен. Шынымен де енді негізі барлық қыздарға солай дайындалып шығатын ба едің? Негізі Ол мен. Сонда сен маған жасаған ол бәріне жасаған нәрсе болып тұр ма? Енді осы жерден басталады. Жоқ, жалпы ер азамат жігіттер қызбен танысатын кезде, шынымен ойы бар болып нететін кезде бәрібір басқаша болады деп ойлаймын. Мен Айдармен танысып, шынымен күлкісіне шынымен ғашық болып, жақсы көріп дайындалып шыққан кезде менде мынандай дүние болатын, бір андай жамандыққа қимайтын бұл қызды тек бір әйтеуір сол күлкісімен сақтап жүргім келетін сондай бір сезімдер болатын. Шынымды айтсам шүкір, сол бір сезім
ақыры қазір қасымда отыр. 1 жылдың анасы, менің жарым, биыл 5 жыл болды үйленгенімізге. Бұны не үшін айтып отырмыз? Кез келген адам енді алғашқы таныстық барлығы қызық деп ойлаймын. Бір нәрсе бар, мысалға қыз бен жігіт алғаш танысқан кезде андай бір ашылып айтылмайтын сырлар, өзі туралы немесе жігіт өзі туралы, қыз өзі туралы көп нәрсе айтпай жасырып барынша андай болады ғой бізде. Жаңағы өзің мақтаншақ демекші, өзіндегі машина емес, достың машинасы болса өзінің машинасы секілді көрсетіп, үй жоқ болса да үй бар секілді көрсетіп, немесе бір жағдай шынымен орташа нашар болса да бір бар секілді көрсетіп болады ғой, бір андай қыздарға өзін көрсетіп қолға тырысып сондай алдамшы өмірмен жүреді. Кейін жеме-жемге келіп бәрі міне бітті, отбасы боламыз деген кезде барлығы ашылады, барлығы алдынан шыққаннан кейін проблема туындайды. Қандай? Қыз айтуы мүмкін, сен басқаша екенсің, мүлде сен машинаң жоқ екен, үйің жоқ екен, немесе неге мені алдап келдің деген секілді сенімге селкеу түседі. Бізде енді ондай болған жоқ. Мен әлі есімде кездесуде, мен жақсы киінуге, жақсы дайындалуға тырыстым. Ол адами тұрғыда мәдениет деп ойлаймын. Екіншісі, тәтті алып берсем, ол гүл алып берсек, ол бір соның жолындағы жай ғана болу керек әрекет секілді көрінді. Бұл сыйластық, бір андай сый жасау деген секілді. Бірақ мен бір көлігім бар, мен осындаймын, осындай істеймін деген секілді бір дүниені айтқан жоқпын. Себебі мен өлетін жерін білетін едім. Яғни ертең өтірік ананы айтып, мынаны айтып алып, маған күйеуге тиген кезде, бәрі жоқ екені белгілі болған кезде, оның кетіп қалуы, мысалы сені кетіп қалуыңда, немесе маған кейін өміріме сен мүлде басқа демекенсің ғой деп айтуыңда бек мүмкін еді. Біз біраз уақыт сөйлесіп, уже қыз бен жігіт болып, кәдімгідей арамызда сенім орнап, сезім оянып, солай болған кезде біз ашық айттық, отбасылық өмірге қадам баспай жатып бір-бірімізге. Мен айттым, менің ертең сабағым, менің жаңағы білімім, дамуым маған өте маңызды. Ертең мен тұрмыс жасаған шықсам да, ертең мен ол нәрсені доғарып қоймаймын, мен ары қарай бәрібір де жалғастырамын деген нәрсені айттым да. Ал Марғұлан айтты, мен ешқашан сені жаңағыдай жоқтық қолға көрсетпеуге тырысамын. Бірақ менде осындай қарыз бар. Ол жерде үйленетін алдында ғой. Үйленетін алдында. Үйленетін алдындағы дүниелер көп қой. Сол кезде маған ашық айтқан, жаңа әңгімені айтып отырмын да. Ашық айтылған. Ашық айтылған. Сондай нәрселер бізде негізі шынымен де ашық айтылып, келісіп, басында бір-біріне құнды болған нәрселерді айтып бір-біріне жеткізу керек сияқты. Себебі сол дүниені, жалпы бұған дейін білесіздер, әйелмен әңгіме деген кітап жазған кезде, сол кітапты қоғамға жеткізген кезде де, берген кездегі мотивім де сол еді. Яғни отбасылық өмірге аяқ баспастан бұрын әрине бір-бірін толып танып кету деген ол қиындау нәрсе. Өйткені үйленгеннен кейін үйдің ішінде бірге өмір сүрген кезде әртүрлі сенің мінезің, әртүрлі табиғи болмыстарың көріне бастайды. Оған етің үйренеді, бүйтіп бір сұрыптаулы болады, не жақсы, не жаман болып кетуі мүмкін. Бірақ базалық дүниелер бар, яғни отбасын құрмай тұрып, жаңағы сен өзің туралы кім екеніңді айту, қыздан кім екенін сұрау, қыз да өзінің кім екенін айту, және қыздың не қалайтынын білу, жігіт те өз қалауын айту керек деген дүниелер бар. Біз осы кезеңдерді өткердік, басымыздан өткіздік. Жалпы бір нәрсе бар, мысалға бізде бәрі жақсы болып, бәрі керемет болып келе жатқан кезде ортада менің өмірімден үлкен өзгеріс болды. 2018 жылдың желтоқсанында, 2018 жылдың желтоқсаны бір қарашасынан бастап менде ол басталған, бірақ ешкімге не айтарымды білмей жүрген кез. Менің анамда онкологиялық дерт, яғни қатерлі ісік пайда болды. Бірақ толыққан диагноз белгілемес еді, бірақ шет жағасын естіп бастаған соң менің ағайын туыстарым арасында әңгіме кетті. Яғни тезірек Марғұланды үйлендірейік, немересі болсын,
шешесі немере көрсін деген секілді әртүрлі әңгіме айтыла бастады. Бұл енді осы подкастта айтып отырмын, бұған дейін айтқан емеспін, бұл еш жерде. Шынайы болсын деп айтып отырмын, шыны керек. Сол кезде бірандай шарасыздық дүниеде мен әлі есімде саған келіп айтқаным, мен Айдарға келіп айтқам, сол кезде осындай болып жатыр, анамда осындай жағдай, мен үйленуім керек, шыны керек. Одан басқа менің жолым жоқ, шарам жоқ секілді көрінді. Бір-екі рет бұл мәселені талқыладық. Әлі есімде сен бірден басында келіспедің, біраз создың. Бізде былай болды. Сол кезде бізде бәрі бір сондай жақсы болып келе жатты. Сол кезде анамыздың сондай диагноз қойып, сондай болған кезде Марғұланда өте үлкен не болды, өте ауыр жағдай бола бастады. Саған қатты әсер ете бастады. Ол біздің қарым-қатынасымызға да әсер ете бастады. Одан кейін жаңағы Марғұлан маған күтпеген жерден ұсыныс жасады. Күтпеген жерден жаңа Алматыда Love Cinema деген жерде маған Розыбакиев Тимирязевтің қиылысында. Ол кезде мен мүлде күтпедім ондай болатынын, өйткені бұл кісіге мен басында айтып қойған болатынмын. Мен оқу бітірмей тұрмысқа шықпаймын деп. Сол кезде кәдімгі құрбыммен бардым ба? Жоқ, бармады, өзім ғана көрдім. Жоқ, кім болған жоқ. Болған жоқ. Кәдімгі өзінің достары бұрыннан сыныптас, бәрі жиналып отыр, бірақ қандай тығылып отыр әр жерде. Love Cinemада сыныптас достары отыр, жұмыстағы коллегалар, вообще бүкіл Love Cinemадағы адамдардың бәрі осы кісінің таныстары екен. Мен оны байқамағанмын, кәдімгідей тек қана жай ғана достарымен мен таныстырайын деп жатыр деген ой болды менде. Кәдімгідей бардым, отырдық, таныстық. Сол кезде Love Cinemада қазақша өлең. Мен сені жақсы көрем деген қосылады фонда. Қосылады. Мен ол кезде Love Cinemада мынандай қазақша өлең бола ма деп отырмын ғой, жай ғана ішімде сондай ой болып жатыр да. Бір кезде сыртқа шығып кеткен, мен достарыммен сөйлесіп жай отырған кезде артыма қарасам гүл әкеп келе жатыр да маған. Сосын алып келе жатыр гүлді дедім ба? Мұны неге алып келе жатыр? Ішімде андай не болды да, қатты қорқыныш, білмеймін. Алып қашып кете ма деген қорқыныш болған секілді ғой? Білмеймін. Мен дайын емеспін ғой деген сұрақ болды да ішімде. Алып қашып кету қылмыс. Жарнама деп ойлап қалмаңдар. Мен дайын емеспін ғой деген сияқты ой болды да. Бірақ бұл кісіні мен уже біліп тұрмын ішімнен, мен болашақ жарым екенін, болатынын ішімнен сезіп, уже бір сондай ой болды да, осы кісі ғой менің адамым деген сияқты ой болған еді менде. Бірақ қазір тұрмысқа шығам деген ой болмады менде. Дайын емесің. Дайын емес едім. Сосын бәрі менің күнім боласың ба деп айттың, менің күнім боласың. Ол біз жаңағы қарым-қатынас басында да 3 ай артынан жүгірдім деді ғой. Сол кезде де маған айтқан болатын, менің күнім боласың ба деп. Содан кейін барып біз қыз бен жігіт болып сөйлесіп бастаған едік. Одан кейін отбасылық өмірге қадам басатын кезде де маған сол сұрақты қойды. Менің күнім боласың ба деп. Сол кезде мен айттым, дедім, өйткені былайша айтқан кезде келіншегім менің сол жерде бір көңілімді қалдырғысы келмеген. Бірақ сыртқа шыққаннан кейін бедет, сен қуасың ба дейді ол маған. Сен жындысың ба, сен қуасың ба? Не үшін маған ескертпейсің? Бұның не? Мен саған деп айттым, себебі достарың алдында абыройыңды төккім келген жоқ, бірақ мен қазір күйеуге тимеймін, мен саған адам секілді түсіндірдім ғой деп кәдімгідей әңгіме болған. Сөйтіп не керек, біраз уақыт өтті, сол көнбегеннен бұл кісі көнбеді. Сөйтіп 2018 жылдың желтоқсанында арамызда проблема туындады. Мені ағайын туыс жаңағы үйлендіруге асықты. Ондағы мақсат сол үйленсе, өз алдына отау құрып кетсе тезірек, анасында андай жағдай болып жатқаннан кейін балалы болса деген секілді дүниелер кетті. Сонымен не керек, біз 2018 жылдың желтоқсанында айырылысып кеттік. Айырылысып кеттік.
ең жаманы мойындайтын және әлі күнге дейін сол нәрсені бәлкім кейде дұрыс та шығар деп ойлаймын, кейде дұрыс емес екен білемін. Дұрыс емес енді өзімнің жігіт болып барып қоштаса алмағаным. Екінші дұрыс дейтін себебін білдім, жылайтынын, әртүрлі сондай бір эмоциялық сезімдер болатынын. Ал ол туралы келесі подкастта сенімен бірге шығарылымды айтып береміз. Ол айтылатын нәрсе өте көп осы жерде. Тура біз айырылысып кеткен кезде қалай болғаны, біз қандай күйде болғанымыз, сосын мен қалай 11 миллион теңге қарызға кірдім, біз қалай табыстық, қайтадан қалай табыстық. Өте қиын кезең болды сол кезде екеумізге. Соны біз келесі подкастта жалғастыратын боламыз. Бізбен бірге соңына дейін көріп шыққандарыңыз үшін өте үлкен рахмет айтамыз. Рахмет сіздерге. Жалпы бұл екеуі отырып алып не үшін өздерінің өмірін айтып отыр дегенге бір ойлап қалмаңыздар. Бір бәрінің басынан өтетін болатын бір кезеңдер ғой, бәріне ортақ. Бір белгілі бір проблемаларды басқа жағынан қарап, жаңа инсайт алуға немесе көруге бір септігін тигіземіз деп ойлаймын. Яғни алғашқы сенімен подкастында айтқанымдай, жаман жақтарды, яғни негатив, жаман жақтарды ғана қабылдап жинай бермей, отбасы болуда, махаббатты өмірде, сүйіспеншілікте, адамгершілікте, мейірімде жақсы дүниенің де бар екенін, тек қана іштегі бір қыжыл, ірің ғана емес, бір запыран секілді кеп тұрған шынайы дүниелердің, жасанды емес шынайы бір сезімдердің бар екенін көрсеткіміз келді. Және соның жолында осындай дүние жасап жатырмыз. Келесі подкастта кездескенше сау болыңыздар.